Қазақстан Республикасының мемлекеттік кеңесшісі Ерлан Қарин алдағы сайлаудың басты 10 ерекшелігін атады. Саяси науқанда алғаш рет мәжіліс депутаттары бір мандатты округтер арқылы сайланады. Екінші үміткерлерге өзін-өзі ұсынуға мүмкіндік туып отыр. Үшіншіден, бұл сайлау кезектен тыс болғанымен мерзімі жарты жыл бұрын белгілі болды. Ал партиялардың парламентке өтуі үшін белгіленген төменгі шегі 7%-дан 5%-ға төмендетілді. Бесіншіден, әйелдер, жастар және ерекше мұқтаждығы бар адамдар үшін қарастырылған 30% квота партиялық тізім мен мандаттардың бөлінісі кезінде сақталады. Енді мәжілістің жаңа құрамында Қазақстан Халқы Ассамблеясының квотасы болмайды. Сондай-ақ алғаш рет мәжіліс пен мәслихаттар сайлауында бәріне қарсымын деген баған сайлау бюллетендеріне енгізіледі. Бұл сайлауға 7 саяси партия қатысуға құқылы. Сонымен қатар облыстардағы аймақтық сайлау комиссиялары енді кәсіби түрде жұмыс істейді. 10-ші ерекшелік, сайлаушылар 5 бюллетен бойынша дауыс береді. Республикалық маңызы бар қалалардағы бюллетен саны 4-теу болады.